Ақпанның 22-сі күні Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде білім беру альянсы консорциумы өтті. Атаулы шара университет ректоры, профессор, кеңестің модераторы Балықбаев Тахир Оспанұлының құттықтау сөзімен басталды. Жиында Финляндиядан келген қонақтар және Қазақстан жоғарғы оқу орындарының ректорлар баяндамалары оқылды. Атап айтсақ, Финляндиядағы жоғарғы оқу орындарында педагог кадрларды даярлаудың ерекшеліктері тақырыбында Шығыс Финляндия университетінің даму департаменті, жаһандық және трансұлттық білім беру бойынша үйлестірушісі Розианна Авента және Ювяскюля университетінің эмеритус профессоры Йоуни Вальярви баяндама жасаса, Финляндиядағы мектеп пен жоғарғы оқу орындарындағы білім беру жүйесінің ерекшеліктері тақырыбында Эдкластер Финляндии өкілдері Яакка Сканси мен Элина Харю арнайы баяндамаларын ұсынды. Ал Алматы және Орталық Азиядағы ЮНЕСКО кластерлік бюросының білім беру саласы бойынша маманы Лина Бенетте сандардың артында не тұр, мектептегі зорлық зомбылық пен қорлауды жою атты тақырыпта сөз қозғады. Жиналған қауымға Қазақстан баяндамашылары да өз тақырыптарын ұсынды. Солардың ішінде Қазақстанның білім беру ұйымдары үшін педагог кадрлар даярлау мәселелері тақырыбында Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің ректоры Балықбаев Тахир Оспанұлы баяндамасы, білім беру ұйымдарының оқытушыларының заманауи кадрлық пен кәсіби біліктілігі жайлы Қарағанды облысы білім басқармасының басшысының кеңесшісі Контаев Сабит Сейітұлы баяндамасы және орта білім берудің жаңартылған мазмұны тұрғысынан педагогикалық тәжірибені ұйымдастыру және өткізу тақырыбында Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің ректоры Алданбергенова Гаухар Төремұрат қызы баяндамасы көпшілік талқылауына түсті. Консорциум соңында ЭТЧКЗ ХББО-ның КАСИП жобасының жетекшісі Яхерова Сабина Махмуджановна КАСИП сандық интеграцияланған кәсіптік бағдар беру жүйесі туралы баяндамасын оқыды. Шара барысында ЭТЧКЗ ХББО-ның бас директоры Бесембаев Ғани Бектайұлы білім беру альянсының педагог кадрларды оқытудың жол картасы 2021 бағдарламасын таныстырды. Білім беру альянсы консорциумында білім беру альянсының педагог кадрларды оқытудың жол картасы 2021 бағдарламасы өзара талқыланып бекітілді.